Қайырлы күн, достар! Сіздерге «Жүрек сыры» деген өлеңді оқып берейін. Жүрек шіркін соғады, дүрсілдейді, бір жақсылық болатынын сезем дейді. Алла маған мейірімді жүрек берген, жүрегіме ризашылығым шексіз дейді. Жүрегім, соға берші, тоқтамашы, шексіз әлем күліп маған қарайлашы. Адам өз жүрегін тыңдағанда қателеспес деп ойлаймын бұл жалғанда. Жүректе неше түрлі сырлар жатыр, әркімнің сыр сандығы ойда жатыр. Жүрек шіркін рахаттанып демалады, өмірде өзінді тауып шалқып жатыр. Махаббатты адам сезер жүрекпен, Алладан кейін алып жүрер ниетпен. Алланы тыңда, адаспассың өмірде, Алла алып жүрер тура жолмен тіректеп. Әлемге бүгін жүрек есігін аштым мен, рухани дамып бір сатыға өстім мен. Керемет бір сезімде болып толықсып, Алланың ақ жолымен таныстым. Алланы танысаң, өзіңді таныдың демей ме? Жүректің түбіне үңіліп өзім көрдім де, ниетім тура, амалым бір іс жасап, болашақ жарқын бақытты болып жүремін.